халқының бірлігі күні келе жатыр. Осыған орай студиямызға белгілі журналист, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі Ахмет Аляз Мырза біздің студиямызға қонақ болып келіп отыр. Қайырлы таң, қош келдіңіз дейміз. Рахмет, қайырлы таң. Қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, рахмет. Бәрі жақсы. Көктемнің келуімен бірге адамның да көңіл күйі шайнап тұрады екен. Сондықтан көңіл күйі жаман емес. Өте қуаныштымыз. Ахмет Мырза, енді сіз Түркия елінің Қахраман Мараш деген жерінде неге келдіңіз? Кейін 1992 жылы Қазақстанға білім іздеп келген едіңіз. Сол уақыттан бері бүкіл өміріңізді осы Қазақстанмен байланыстыруға шешім қабылдадыңыз. Қазақстан, біздің еліміз сізді несімен баурап алды? Мен ең алғаш 92-де мұнда оқуға келе жатқанымда шет мемлекетке бара жатырмын деп ойламадым. Әкешімнің де рұқсатты алғанда солай алдым. Өйткені біз Орта Азия түркі мемлекеттерін түркінің қара шаңырағы ата жұрты деп танимыз, ата жұртымыз деп білеміз. Сондықтан да бұл жаққа келе жатқандағы о бастағы көңіл күй сол ата жұртқа бару, атамыздың мекеніне бару деген ниетпен болғандықтан мына жаққа келгеннен кейін Құдайға шүкір оқуға да түстім, оқуды да бітірдім. Сол ортада көптеген достармен достастым. Қазір маған сұрап жатқандарға мен айтам, менің Түркиядағы туысқанымнан Қазақстандағы досым көп деп. Өйткені осы ортада адамды шыны керек енді әлеуметтік ортада өскеннен кейін көптеген шаруаларың болады, көптеген мәселелеріңіз болады, солардың түгел бәрі енді адаммен күн көреді, адаммен жаңа Құдай болашағын елестетеді. Сондықтан да осы жақтағы достығым, содан кейін мына жақтағы менің жасап жатқан қызметтерім, оның алдында ең алғаш оқуды бітіргеннен кейін журналистика факультетін ұзақ жылдар газетте жұмыс жасадым. Содан кейін осында кәсіпкерлер одағында жұмыс жасадым. Содан кейін осында түрік ағайындардың Қазақстан мен қазақтардың түріктермен арасындағы байланысты күшейтуге көптеген шаралар ұйымдастырдым. Негізгі миссияны оқу біткеннен кейін осы екі елді бірін-біріне жақындастыру, бірін-біріне таныстыру бағытына бұрып жібердім. Сондықтан да сол бағытта көптеген игі жақсы шаралар жасалды. Құдайға шүкір, оған біздің де біраз еңбегіміз сіңді деп ойлаймын. Сондықтан да сол жасалып жатқан нәрселер бізді негізі осында қалдырған нәрсе деп ойлаймын. Сөзіңіз аузыңызда, Ахмет Мырза, расында да Қазақстан мен Түркияның арасындағы достықтың нығаюына өзіңіздің еңбегіңізбен, журналистік қызметіңізбен зор үлес қосып келе жатырсыз осы кезге дейін. Журналист ретінде бұл тұрғыда сізді қандай тақырыптар толғандырады? Негізі елді, халықты бірін-біріне жақындастыратын нәрселер бұлар ұқсастықтар мен ерекшеліктер. Біз көбінесе ұқсастықтарды алға тарттық. Өйткені қазақ пен түрік бір туған халық дейміз, тілі бір, жаңағы тегі бір, қаны бір, діні бір халықтар болғандықтан біздегі көптеген ұқсас нәрселер енді бұдан бір 30 жыл бұрын, алғашқы 92 жылғы көз алдымызға елестететін болсақ, сол кезде мен Қазақстанға алғаш келгенде көптеген қазақ ағайындардың өзі түрік деген елді, Түркия деген елді білмейді, немесе білсе де сол бауырлас, қандас ел ретінде ол кезде қабылдамайды. Оны енді саналы түрде қабылдап жатқан ағайындар әрине болды, бірақ алғашқы жылдар негізі адамдардың ойында ондай нәрсе де болған жоқ. Ол кезде енді әлеуметтік қиыншылықтар бір жағы, сосын халықтың әртүрлі өзіндік жаңағыдай мәселелері олардың бірінші планында жүрді. Бірақ уақыт өте келе түрік деген елдің бар екендігі, Түркияда қазақ деген елдің бар екендігі, осы бауырлас елдердің арасындағы салттық ұқсастықтар, одан кейін дәстүріміздің бір екендігі, осылардың түгел бәрін елге көрсету арқылы біз бірін-бірімізге жаңағыдай бауыр тартып, жаңағы бауырлас ел екендігін көрсетуді армандадық. Мен осы орайда көптеген Түркияға журналистік сапарлар ұйымдастырдым. Қазақстанға Түркияның журналистерін алып келіп, осы жақта елбасымыздан сол кезде интервьюлер өткізген болатынбыз. Осы халықтардың арасындағы, Құдайға шүкір, осы 30 жылдың ішінде елбасымыздың айтқан бір сөзі бар. Қазақстан мен Түркияның арасында бүгінге дейін бірде бір жаңағыдай мәселе туындаған емес, жаңағыдай туындарды емес деп жаңағы соны айтып көрсеткен болатын.
Türkiye'nin bir jurnalisti özüne bir sorak koyganda olsa bizim Armeniyemen aramız onşi emes, bırak siz Armeniyemen jalpı bir odaktasız. Olsa mesela kalay tüsüngen bolat degendey suraklar koyuldu. Sol kezde prezidentimiz öte jakşı jawap bergen bolatın. Bizim jağdayımız olarmen jaksı bolsun. Ötkeni biz olarmen burun odaktas bolduk. Sanasuumuz olarmen sizge karaganda jañıda erekşe. Sonuktan olarmen sanaskanımız sizlerden paydanızga. Ertin ekiñizdiñ arasın kim tatuulaşırat biz bolmasak degendey. Sütüp cevap bergen bolatın. Ötkeni bul dünyedegi ne kımbat? Bul dünyede şini gerek beybetçilik kımbat, turaktalık kımbat, ıntımaktık kımbat, birlik kımbat. Ha, budan askan ne var misalı? Soğuz degen kandı soğuz tüp ayağıda Gitler jasadı, Stalin jasadı, ne uttu, ne payda taptı. Ha, onun altında talay dünyanın dürlüktürgen patşalar, kandar misalı, soğuzdan soğuzka jürdü, ne taptı, eş dene tapkan jok. Bär bir yel, ekinşi yelge, vaqtça üstünlük jürgüzü mümkün. Bırak eş kışın mängi vaqı üstünlük jürgüzü almaydı. Ол елдер де өзінің тақдырымен жаңағы өмір сүре береді. Сондықтан елге керегі менің ойымша осы жердегі бірлік мен ынтымақ. Бұдан асқан жаңағыдай байлық жоқ деп есептеймін өз бойым. Я қазірдің өзінде біз береке бірлігі жарасқан тәуелсіз елде өмір сүріп жатырмыз деп мақтанышпен айтамыз. Ал осы береке бірлікті сақтаудың құпиясы неде деп ойлайсыз? Yani dünyasında birlik bir ıntımakta buzatın nerseler yetinde yekak nersene körsted. Bu yende dini soğuslar men separatistik soğuslar. Nemisi dini əsire denşildik ve əsire separatistik oylar. Al üçüncü bir mesele yende ol bütkül dünyasında ol əlumettik tensizlik, əlumettik çağda jadaylardın naşarlağı. Olsa meselelerge eğer de her bir yel, her bir old birik bolatın bolsa, onda halklardın arasındağı birlik bir ıntımakta da çağda körüge boladı. Bugün tanımda misalı Avrupa'nı, Amerikanlı karazanızlar, o yerlerde ekonomikalık, əlumettik meseleler köp jağdayda şeşilgen. Jene olarda zan boyunca, jene ol Kazakstan'da da var. Misalı Kazak'ta da əsire, kulşulduk ve əsire denşildik ve kules jönünde. Ütkene bu iki uğum bugünkü tanımda özünün qoğamda, özünün oranın tappağan, jağı köp degen adamdardın jekeligen oyunun buzuktuğundan payda bolup otur. Ol yerde dinnin barıp bülük çıkarıp yelde halkı dürlüktürüp jağıdayı kırıp joyu ol eşkaşan Kur'an'da da jağıdayı özümüzün asıl dinimizin hadisinde de jok nerse. Bırak alıp karaytın bolsak misal bugün tağında sol dinnin atın jamılıp terörlük jağıdayı her türlü aksiler jasalıp jatkan Boko Haram siyaktı misal El Qaida siyaktı Daesh siyaktı misal köp degen terörlük uyumdar çıkıp jatır. Bulayşa karasanız Kur'an'da jeleuletet bırak alıp karasanız ar jağında her türlü ideologiyalık şayqastın bir jağıday las türün körüge boladı. Däl sonday misal separatistik oylarga da alıp karaydın bolsak bir ulttun ekinşi bir ultka üstümdügü. Bayağıda misalı Gitler nemis ultundan erekşe ult jasayım dep jağıday jasap jatkan laboratoriyalık misalı zerttevlerinde gördük kazır okup jatırmız oksinin. Bırak odan ne taptı? Bärbir eştiñe tappadı. Eştiñe tappaydı. Ütken adam degen barlık jerde birdey. Men bir nerseге közüm jetip otur. Adam kemeldenген sayın adamzat dey bastaydı eken. Adam balası dey bastaydı eken. Nege? Ütkeni bu dünya barlığımızga ortak. Aspanımız bir, misalı künümüz bir, ayımız bir, jıldızımız bir. Jeb ichken jañağıday tamağımız, suumuz bir misalı. Asol köp degen birlikke karamay adamdar birin-birinin jekelegen en bolmas Kuday jaratkan jañağıday ne ultını ne dinine tiyse beredi. Al alıp karaytın bolsak osı eki nersede adamnın kuku şektebile. Misalı men tañda kukum şektebile. Men ult retinde kanday ult bolup dünyaga kelesiz dep mağan eşkim sorağan jok. Kuday tağala meni bugünkü tañdagı otbasımmen jaratty. Sol ұлттың өзінің ішінде жаратты. Сондықтан да таңдауы жоқ нәрсеге бола адамның таласу бұл енді бір жағы қарап отырсақ бұл ақымақ деп. Құдай таңдап сені сол ұлтпен жаратты. Ал ол біздің өзара арамыздағы байланыстың бір түрі болуы керек. Ал ерекшелігі болуы керек. Бірақ оның жаңағыдай түбегейлі бір қарама-қарсы нәрсе сияқты көрсетіп шайқастың түріне айналдырмау керек деп есептеймін өз басым. Абайдың өзінде де сол бар мысалы, адамзаттың бәрін сүй бауырым дегендей.
Bizde Mevlana Celaleddin Rumi degen atakты filosofumuz var. Ol kisi de sol endi adamdan askan jağday adamdı kadege mahabbattan askan neşe jok degen deyip. Sosun Yunus Emre degen türkün atakты akını var, ol kisinin aytkanı var. Endi jaratılgandı jaksı gör, jaratkan üşün degen keremet oylar ortağa salat. Endi bulaş alıp karatsak, tulgar etinde kürgün adamdardın bäri bizge adamdı, adamzattı, tipti, jaratılıstın bärin jaksı görümüzdü үгүттейди, насихаттайды. Иә. Иә. Ахмет мырза, енді біздің елімізде жалпы Қазақстанға ат басын бұрып осы жақта өмір сүріп жатқаныңызға 30 жылдай уақыт болды, иә. Қазақ тілінде емін еркін сөйлейсіз. Қаншама материалды осы қазақ тілінде жазып, жариялап жүрсіз. Ал отбасыңызда осы қазақ тілінің алар орны қандай? Балаларыңыз, жұбайыңыз қазақша сөйлей ме? Иә. Менин Кудайга шүкүр балаларымдын тили казак менен түрк кош чыкты. Өткөнү 2-үндө 3 балам бар. 3-үндө мен бала бакчадан баштап казакчага окуттум. Жана айелим казакча жакшы билет, ал да мен сыяктуу эркин сөйлөйт. Сонуктан биздин отбасыбызда казак тилинин маселеси жок деп билемин. Ал казак халкынын дәстүрлөрү отбасыңызда калай көрүнүштү? Энди жалпы жаңада айттым, түрк халкы менен казак халкынын салты дәстүрү бири-бирине өтө жакын. Сондуктан ол салттын биздинше эч кандай айырмашылыгы жок. Сондуктан ол салт да биздин энди сал пел айырмашылыктар болсо да, жаңагы бирдей дейүүгө болот. Сондуктан биз аны жатыркап жаткан жокпуз. Колдон келгенше özümüzce andasanda kazaktın beş parmağında canında cesaimiz yettiğimiz bu endi yetinde cesaimiz mantısında cesaimiz bunun tam da tamamımızdan canında kim keşiğimiz gidiyin varlığı Kudayga şükür olsa ortağa beyindelgen. Ya tamasha, şimdi şey бейбитчилик огымы өтө күрделі дүние болған мен барлығы өзімізден басталатынын ұмытпайық, отбасынан басталатынын ұмытпайық. Бейбіт ел жасасын дейік. Ya, sizге алғысымызды білдіреміз, уақытыңыз бөліп келгеніңіз үшін. Бізде алғысымызды айтамыз, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, ешқашан осы бірлік пен ынтымағымыз жағдай бір ынтымағымыздан ажыраспайық. Бір керемет қазақта мақал бар ғой, саусақ жаңағыдай бірікпей, ине ірікпейді дейді. Сондықтан да егер де осы елде бірлік береке болатын болса, ол жаңа ынтымақтың арқасы. Рахмет сіздерге.